Кете ежелгі заманғы сақ ғұн дәуірінде қалыптасқан көне тайпа. Алтай аймағындағы түркі тілдес тайпалардың бірі. Академик Әлкей Марғұланның айтуынша, массагеттер осы кете тайпасының ата-бабалары. Қазіргі кетелер массагеттерден бөлініп шыққан. Бұғы есімді батырдың тікелей ұрпақтары. Бұғы батырдан Құба жырау, одан Кет бұғы, Кер бұғы екі баласы болған. Бабалары көк тәңірге табынған. Бұғы батырдың ұрпағы өздері мекен еткен жаз жайлауы болған ата қонысы Кет өзені мекеніне байланысты кетелер болып атана бастаған. Кіші жүз Алшын тайпасының құрамындағы Қаракесек тайпалар одағына жататын 6 тайпаның бірі болып саналады. Халық арасында кең таралған ауыз әдебиетінде Қаракесек тайпалық бірлестігінің түп атасы Байсары кете атанған деген. Сібірдегі Кет өзенінің сағасы бабаларымыздың қыстауы болған. Ал шығысы жаз жайлауы Керлеуіт өзенінің шығыс аймағы болған. Осы жерде Бұғы батыр туған Байсарының арғы тегі Кет бұғының жет атасы. Байсарының шыққан ата тегі Кете тайпасынан шыққан. Бұғы батырдың тікелей ұрпағы. Біз шежіреде Байсары Кете атануымыз сондықтан. Кете Байсары шежіресі. Бұғы бабамыздан Құба жырау. Кет бұғы. Байсары. Майлыбай. Бозаншар. Адамқожа. Түменқожа. Тойқожа. Майлыбай бабамыздың есімі Кетеге ұран болды. Қазіргі жер басып жүрген кетелер Бозаншардың үш баласы Адамқожа, Түменқожа, Тойқожаның ұрпағы. Төп бабасы Байсары. Адамқожадан Сәду, яғни Ожырайлар, Сәбден. Түменқожадан Қара кетелер. Тойқожадан Ақ кетелер атанған үш таңбалы кетелер осылар. Тарихи деректе 1300 жылы Алтын Орда ханы Тоқтаханға қарсы бүлікте Байсары бабамыз баласы Майлыбай екеуі Кете шағыл деген жерде қаза табады. Ол жер Байсары қорымы аталады. Қазіргі Құлсары қаласының терістігіндегі 15 шақырым жерде орналасқан. Жем өзенінің бастауы Кете шағыл деген жерде. Қазір Байсары қорымы. Бақаш әулие атанған Әбілқайырдың заманында Бақаш әулие бабамыз Байсары қорымына жерленгеннен кейін халық Бақаш әулие қорымы атала бастаған. Бұл қорымда жаугершілік заманында батыр бабаларымыз соқпай кетпеген. Дұғаларын оқып Құран бағыштаған. Бұл қорымда Кетенің атақты батыры Арал батыр. Атақты би ру басы Әжібай бабамыз жерленген киелі жер.